түрде тыныш отырш, қазір мынау көріп алайын, сосын айтам әңгімемді дағы. Қойшы. Достар, көрдіңдер ғой, сендер баяпан лайфты тамашалаған кезде дәл осылай көресіңдер ме? Жалпы өздеріңнің қалдарың қалай, көңіл күйлерің бәрі жақсы ма? Бүгінгі бағдарламаны жүргізетін мен Үлпілдек Жаңғақ байқызы. Дос, мына Асқар ағам күтірмеді бір нәрсе жеп отыр ғой, өзі бөлісуді де білмейді екен. Асқар аға! Ау, ау, Үлпілдек, не болды? Сәлем, достар, қалдарың қалай? Бұл кәдімгідей попкорн ғой, Үлпілдек ау. Попкорн? Иә. Кино көріп, мен кешкісін міндетті түрде осындай сатып аламын да, жеймін. Әдетке айналып кетті. Мәссаған, күшті ғой мынау деген. Тура біздің жаңғақтарымыз сияқты екен, иә? Ал оны қалай жасайды, Асқар аға? Ой, Үлпілдек, оны кәдімгідей жүгеріден жасайды. Мінекей, дәмін татып көр. Міне жүгері, міне попкорн. Мінекей, сап-сары осындай жүгеріден жасайды. Бұл жүгерінді былай негізі жеуге болады, Үлпілдек, білесің. Иә, кәдімгідей алқапта өсетін жеміс. Мен саған қызық ақпарат дайындап қойдым барлығын, иә? Ал, жақсы. Жүгері астық тұқымдасына жататын дақыл түрі. Негізі отаны оңтүстік Америка құрлығы. Оның құрамында калий, магний, фосфор, көмір, су сынды минералдар мен дәрумендер бар. Ал одан он жарма, қытырлақ таяқшалар әзірлейді. Жалпы жүгері жылу мен жарықты жақсы көретін өсімдік. 180 күнде өсіп өнім береді екен. Мінекей, Үлпілдек, осындай қызық ақпарат бар. Біле білсең. Жүре берсең көре береді екенсің, я? Рас, ол, рас. Расмейте, өзі сап-сары болса да пайдалы тағам екенін мен білдім. Ендеше Асқар аға, бұны маған беріңізші, бүгін ормандағы достарыма жақсылап таныстырып келейін. Ой, мен бұны білгем, сен орманыңа бұны алып кететін, сұрайтының, мә, ала ғой, өзіңмен бірге, ау. Менде бір идея бар. Қандай? Арнайы орманды жүгерімен шайнат презентациясын жасайын, сосын бәрі мені қолдап, Үлпілдек, сен қиялысың осы, я? Жүгері өсіруді оңай деп айтып отырсың ба, сонда сен ол үшін алдымен зерттеу керек, оқу керек, үйрену керек, сосын оны өсіресің. Жақсы, алдымен сен оны зерттеп ал, оқып ал, содан кейін міндетті түрде мүмкін өсіретін шығарсың. Ал, жақсы, ендеше достарымызбен амандасайық. Сәлем-сәлем, достар, бізге байланысқа шыққан алғашқы көрерменіміз бар, байланысқа қосайық. Сәлем, досым, сен байланыстасың. Сәлем, досым. Есімің кім? Ақжібек. Қай қалада хабарласып тұрсың? Астанадан. Тамаша. Біз бүгін мына жүгері туралы тақырып қозғап отырмыз. Бұл жемісті жеп көріп пе едің? Иә. Ұнай ма саған? Иә, иә. Қандай түрінде? Попкорн түрі ме, әлде өзі ме? Әлде ботқа түрінде жеген жақсы көресің бе? Иә, иә. Барлығы, иә? Тамаша. Олай болса сұраққа көшейік, Үлпілдек. Мұқияттың да, досым. Бірінші сұрақ, әлемдегі ең терең көл қалай аталады? Мінекей. Бір, екі, үш, төрт, бес. Жауабың бар ма? Әлемдегі ең терең көл. Сонымен... Каспитен жоқ. Жоқ, ол көлемес қой. Сонымен жауап бар ма? Сонымен. Жақсы, бізге байланысқа шыққан келесі досымызды қосайық. Сәлем, сен байланыстасың. Досым. Аружан. Аружан, қай қаладан хабарласып тұрсың? Астана. Тамаша. Аружан. Бүгін біз жүгері туралы тақырып қозғап отырмыз. Үлпілдекке попкорн ұнаған сияқты. Ал жалпы саған ұнай ма? Иә. Қаншалықты жиі жейсің? Аружан, телефонға таласып жатсыңдар ма? Ар жақта? Жоқ. Қандай мүмкін жүгері туралы қызық ақпарат білесің? Жақсы. Аружан? Білмеймін, көп білмеймін. Жақсы, сұраққа көшейік, Аружанды қинамайық. Әлемдегі ең терең көл қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Қалай?
Ал. Балкай. Қалай? Балкай. Ондай көл жоқ қой. Жарайды, жақсы досым. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Біз одан әрі жалғастырайық бағдарламаны. Достар, осы бейсенбі барлық кинотеатрларда балалармен, бабалармен селфи атты жаңа кино жарыққа шығады. Ой, я, бұйырса үлпілде, қане, алдымен бәріміз осы киноның трейлерін көрейік. Ендіше осы киноның басты рөлін сомдаған досымыз Айбар дәл қазір біздің студиямызда қонақта. Айбарды дуғыл қошеметпен қарсы алайық. Айбар, студиямызға қош келдің. Біздің достарымыз Айбарды дәл қазір танып отырған шығар. Уағалейкум ассалям, кел. Дәл қазір сені барша қазақ елінің балақайлары көріп отыр, қолыңды бұлғап. Бәріне сәлем. Тамаша, және біздің студиямыздың еркесі Үлпілдекпен амандасып қой. Кел, жайғаса ғой. Болды, болды. Ал, студиямызға қош келдің, көңіл күй қалай? Қош келдік, көңіл күйім деген керемет. Алматы қаласынан қалай жеттің? Бүгін келдің бе? Жоқ, кеше келдім. Кеше? Иә, премьераға арнайы. Иә, кеше жабық көрсетілім болды. Иә. Қалай болды? Көп деген халық келді, мені қолдау үшін, киноны қолдау үшін. Оларға деген ризашылығым енді үлкен. Рахмет сіздерге көп-көп. Алла разы болсын. Ренжіп жатыр, неге шақырмадың деп. Келесі рет шақырам. Тамаша. Ендіше, осы фильм туралы бізге түсіндірсең, жалпы мағынасы қандай, маңызы қандай, неге бабалармен селфи? Шын айтарым, осы фильмді өздеріңіз көріңіздер, тақырыптары деген өте көп. Бірақ киноның астарында мейірімді болу, бір-біріме сүйіспеншілікпен қарау, және де бірақ ең басты мағынасы ол деген ата-ананы құрметтеу, және де қандай қиыншылықтар болмаса да, мықты бол, және де қорықпау. Тамаша, керемет. Асқар аға, маған қазақ болып тұр, сұрақ қойсам болады. Қоя ғой, қоя ғой. Айбар, шынан ол кинодағыдай расымен де сиқыр жасай аласың ба? Иә, әрине. Рас па? Бірақ қазір күшім жоқ та, қазір көрсете алмайды. Сол сиқырдың барлығын Айбар бізге көрсетеді, сондықтан міндетті түрде кинотеатрға бару керек қой, жақсы, тамаша. Енді бұл фильмге кастингтен қалай өттің, қан ұсыныс қайдан келді? Кастингтен өтпедім, бірден басты рөлге ұсыныс болдым. Вау, керемет, тамаша. Енді бұл сенің алғашқы басты рөлің бе? Мен осы кино саласында 3 жастан бері жүрмін, сол уақытта көп деген киноға түстім. Басқа енді қандай фильмдерге түстің осы күнге дейін? Осы танымал фильмдерін бірі ол деген «Хотя бы кино», оны білеміз, көрдік, е? «Каникул офлайн», «Папа по неволе», және тағы да басқа көп. Керемет, енді болашақта сен Үлпілдектің дәсті... Үлпілдек, сенің тұрақты сұрағыңа көшейік. Осы арманым көп, бірақ ең қалайтыным ол танымал актер, режиссер болды. Енді сен жалпы сол бір арманының бір бөлігін орындадың десек, бола ма? Әрине болады, бірақ мен әлемді деңгейде болғым келеді. Керемет, арманың міндет түрде орындалсын. Енді кімді үлгі тұтасын, мүмкін біреуден шеберлік сабақтарын алған шығарсын? Мен өзімнің шеберлік мектебім бар. Өзінде қатып түсігем сол жерге, бірақ мен үлгі тұтатын актерім. Ол деген Леонардо Ди Каприо, керемет актер. Вау, тамаша, жарайсың. Енді бүгін біз жүгері туралы тақырып қозғалып отырмыз. Осы бір тағам туралы, осы бір жеміс туралы қандай бір қызық дерек білесің? Мен ол туралы көп дерек білмейм, бірақ жеуді жақсы көрем.
құрылған жігерді. Әсіресе кино көргенде. Иә, иә. Кино попкорн ол бір ғым ғой, дәстүр болып кетті ғой. Керемет. Жарайсың, Айбар, өте тамаша. Олай болса, біз студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Қарсы емессің ғой, иә? Жоқ. Жақсы. Ал, Айбар, ол үшін тұрайық. Иә. Қазір мен саған ойынның шартын түсіндірейін. Еш қиындығы жоқ. Мінекей, мына стақандарды осы үстелдің үстіне қоямыз. Кел, менің жаныма тұр. Аха. Және бір, екі, үш, төрт, бес. Мына бес фломастер саған, мына бесеу маған. Ол сол үстінде тұра берсін. Қазір бір-бірден алып, мұрын мен ернің арасына қыстырамыз да, кім бірінші стақандарды осы фломастермен толтырады, сол жеңімпаз. Осы жерден баста берейін бе? Иә, осы жерден баста берейін. Үлкірдек оңға дейін санайды. Кеттік, ал. Санайық, ал, менің стақанымда 4 фломастер, ал Айбардың стақанында, мен берген 5 фломастер бар екен, жарайсың, Айбар, керемет. Олай болса, домбыраңды арқалап келіпсің, бізге орындайтың шығармаң бар ғой, иә? Иә. Тамаша, қандай? Ерке сылқым деген кей. Керемет, олай болса, дәл қазір баршамыз бірге тамашалап, тыңдап, бір құлақтың құрышын қандырайық, кел ортаға жайғаса ғой, орындап берсең, тамаша, кеттік. Керемет, жарайсың, Айбар. Саған осы бір керемет, позитивті көңіл күй. Тамаша сұхбат үшін көп-көп рахмет. Мына бір арнамыздың атынан диплом, сонымен қатар Балапан арнасының тамаша сыйлығын қабыл ал. Ой, рахмет. Иә, сенің түскен фильмің, бағдарламаларың көп қаралым жиналсын. Әмін. Болашақта сені әлем төріндегі кинофестивальдардан, кинолардан көрейік. Жақсы ма? Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет, көп-көп. Рахмет. Иә, одан әрі біз бағдарламаны жалғастырайық. Үлпілдек жүгері туралы тағы да бір қызық видео көргің келе ме? Жақсы, олай болса, алдымен біз байланысқа шыққан досымызды қосайық тікелей эфирге, одан кейін мен саған сол видеоны көрсетемін. Сәлем, досым, сен байланыстасың. Алло, досым, есімің кім? Алло? Алло? Иә, есімің кім? Арунас. Ау? Аружан! Арунас, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент. Тамаша. Көңіл күйің қалай, жақсы ма? Жақсы. Ау? Жақсы. Я, олай болса, дәл қазір біз Үлпілдек екеуміз жігері туралы сөйлесіп отырмыз, қызық видеоларымыз бар. Мінекей Үлпілдек өмірінде бірінші рет попкорннан ауыстыйды. Ал саған осы тағам ұнай ма? Қандай бір қызық дерек білесің? Ұнайды. Я, қандай қызық дерек білеміз? Жүгері адамның денесіне өте пайдалы. Иә. Және ол адамның бойын өсіреді. Мхм.
Я, жақсы. Олай болса, саған дайындаған сұрақтарға көшейік. Арунас, әлемдегі ең терең көл қалай аталады? Бір, екі, үш, төрт. Тамаша. Олай болса, екінші сұраққа көшейік. Ертегі бойынша көл суын бірден жұтып қоятын кейіпкер кім? Ал, бір, екі, Күлтаусар. Тамаша, керемет, олай болса, бүгінгі бағдарламаның жеңпаз атандың, сені шын жүректен құттықтаймыз. Кімге сәлем жолдайсың? Сарма, атанама, сәлем жолдайсың. Жақсы досым, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Бізге жақсы қосайық. Сәлем досым, есімің кім? Сәлем. Амина. Амина, қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент қаласы. Шымкент қаласы. Бірден сұраққа көшейік үлпілдек. Оңтүстік Америкада өмір сүретін түйенің түрі қалай аталады? Асанаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Уақыт бітті, Амина. Сонымен жауап бар ма? Досым. Айта ғой. Сұрақта қай жауап айтасыз ба? Иә, сонымен? Амина, жақсы болады. Жақсы, Амина, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Үлпілдек, олай болса, бағана санаулы минут бұрын мен саған бір видео туралы айттым ғой. Сол видеоны ақтаулық Айзере досымыз дайындаған еді. Бірге тамашалайық, иә? Менің атым Айзере. Бүгін мен жүгері туралы қызықты ақпараттар айтатын боламын. Сондықтан назарларыңызды экраннан алмаңыз. Жүгері. Ең алғаш рет Мексикада 10,000 жыл бұрын өсірілген. Жүгерінің дәндері өте пайдалы. Жүгеріні асып жүге болады, ботқа істеуге болады, салатқа қосып жүге болады, жүгерінің майы жасауға да болады. Балалар, сіздер білесіздер ме? Жүгеріден попкорн жасауға болады. Ал, қане, бірге жасап көрейік. Вау! Сіздермен бірге болған Айзере. Ал бізге ас болсын. Я, Үлпілдек, Айзере досымыз үнемі осындай бізге қызық сюжеттерін жіберіп қуантып тұрады. Айзере, бізді тамашалап отырсаң, жарайсың, өте керемет. Олай болса, біз бағдарламаны одан әрі жалғастырайық. Дара бала Айдарым, біздің студиямызға тағы да бір өнерлі қонағымыз келіп отыр. Айша досымыз, қарсылайық. Айша, студиямызға қош келдің. Сәлем, сәлем, сәлем. Айшаның қолында өзінің сүйікті аспабы, қолғабыз бар, кен ортаға тұра қойып. Дәл қазір сені көріп отырған барша қазақ елінің балақайларына қол бұлғап, сәлем жолдап қояйық. Және біздің Үлпілдекпен амандасып қой, студиямыздың еркесі. Сәлем, сәлем, Үлпілдек. Кел, Айша, жайғаса қойып, біз сұхбатымызды бастасақ. Сонымен, Айша, қош келдің студиямызға, сабағың қалай? Жақсы. Алдымен сен туралы сюжетті көріп алайық. Дайын ба сюжет, Үлпілдек? Иә, мен қараған. Жақсы, көрейік. Айша туралы ақпарат. Айша Рахматылда, 9 жаста, Қазақ ұлттық өнер университетінде қылқобыз мамандығы бойынша білім алады. Фортепиано аспабында ойнап, сурет салғанды ұнатады. Я, Айша, олай болса, қылқобыз аспабында ойнайтын балалар өте аз, я? Білесің ғой, неліктен осы аспапты таңдадың? Біз ол өзі мені таңдады. Солай ма? Иә. Қалай ол? Өте қызық. Менің досым маған айтып, ол да қылқобыз ойнаған, маған айтып, мен оны ішімнен айтып, айттым. Мен қазір мамама барам, сұрап көрем. Мамама келіп сұрағанда, біз телефонын қарап,
ол осында аслап екен. Солай мен... Қолымызды ойнай бастадың, я? Енді несімен ерекше бұл аслап? Ол барлығы табиғи заттардан жасалған. Мысалы неден жасалады? Мысалы, мынау аттың шаш... Қылы, шаштары, я. Қалғаны? Қалғаны мал... Мал терісі. Қалғаны ағаш, я? Я. Мен ұстап көріп, ойнап көрсем бола ма? Я. Жақсы. Ал... Мынау сықышы. Я. Дауысты осылай шығарады. Екі аяқтың ортасына қысамыз. Сонымен... Сықышты қалай бол? Осылай басамыз ба? Я. Осылай айнайыз. Қалай, үлпілде күшті ма? Менен қобыз шыға ма негізі? Шықпайды екен. Шықпай ма? Құлаққа жағын сақтымыздар шығып жетті. Жәрі, жақсы. Әргім өзінің ісімен айналысқан дұрыс шығар, үлпілек, дұрыс айтасын. Енді одан бөлек қандай қызығушылығың бар? Мен мамам суретші. Біз демалыс күндерде мен мамам жұмысына барамыз, біз сұрақта сурет саламыз. Керемет. Соңғы салған суретің? Көбіне қандай тақырыптарда сурет саласы? Немесе қандай бағытта? Гүлдермен салам. Кейбір кезде мамам келетті, көмектеседі маған. Вау, тамаша. Ай, мені сұрақ бар! Айша, сен осы қолқобыз бойынша байқауларға қатысып көрдің бі? Я, кішкентай кезімде 4 жасында мен өлен айтқамын. Мен бірінші рет келгенмін. И сұрақта мен... қатыстым. Байқауға қатыстым. Я, байқауға қатыстым. Бірінші орын алғанмын. Тамаша, керемет. Жарайсың. Енді қобызда орындайтын сүйікті шығарман қандай? Жалғыз аяқ. Ау? Жалғыз аяқ. Жалғыз аяқ. Тамаша. Я, біз бүгін жүгері туралы тақырып қозғадық. Сен бір қандай қызық дерек білесің осы тағам туралы? Жүгері ол өте сары, тағы да оны пісірмейді, ол дәмді болады. Тамаша, үлпілдек, олай болса сенің тұрақты дәстүрлі сұрағыңа көшейік. Айша, сен өскен кезде кім болған келеді? Мен өскен кезде мен бала дәрігер болғым келеді. Кереме, тамаша, өте жақсы арман, орындалуыңа тілектеспін. Жақсы, дәрі қазір біз студияға келген қонақтармен міндет түрде ойын ойнаймыз. Қарсы беш қаршың, ем? Ал, дәрі қазір мен ойынның құралдарын отыра қой орында. Айша, мен ойын айтамыз. Жақсы, мінекі мұна стақандарды қатар-қатар қоямын. Және осы стақандардың үстінде осылай доптарды тізіп қоямыз. Енді, мұнаның қолыңа алығы, білесің ғой не үшін керек екен? Да. Осы арқылы допқа үрілеп, қанша көбірек доп құлатасын, соныша ұпай санала. Дайынсың ба? Біз оңға дейін санаймыз. Кеттік. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш, төрт, бес. Айша, тез-тез тапсырманы орындап шықты. Жәрайсың. Ал, олай болсам... Біз Айшаның өнеріне көшейік. Қандай күй орындап бересің бізге? Жалғыз аяқ. Кел, ортаға шыға қой. Баршамыз бірге құлақ түріп, Айшаның орындаған тамаша күйіне назар аударайық. Thank you.
Керемет, тамаша, жарайсың, Айша. Студиямызға келіп, сұхбат бергеніңе көп-көп рахмет. Мінекей, бағдараманың атынан тамаша диплом. Сонымен қатар, мына бір тамаша сыйлықты саған ұсынамыз. Қыл-қобыз аспабын әлімге танытатын өнерлі жастардың бірі бол. Жақсы ма? Сау болу ғой. Келгеніңе көп-көп рахмет. Сау бол! Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменді байланысқа қосайық. Сәлем, досым. Алло, досым. Сәлем. Сәлем. Есімің? Аяру. Аяру. Аха, қай қалада хабарласып тұрсың, Аяру? Астана. Астана қаласынан. Асқар аға. Я, я, я. Аяру, досымыз Астана қаласынан хабарласып тұр. Тамаша. Аяру, бүгін біз жігері туралы тақырып қозғап отырмыз. Қаншалықты жиі осы жемісті жеп көресің? Қаншақты жақсы көресің, ендіз кетіп Асқар аға? Қаншақты жейсің дегенің қой, үлпілдек. Айыру, жүгерінің қай түрінің ұтасың? Менің? Бұл қоры түрі ма, әлде осындай түрі ма, та берейін? Ботқа түрін жейсің бе? Менің жақсы көрмейтін тағамым ол... Жақсы, біз саған дайындаған сұрақтарға көшейік бұқияттыңда, оңтүстік Америкада өмір сүретін түйенің түрі қалай аталады. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Сонымен, айыру жауап бар ма? Так. Я, сонымен? Түйе қалай аталады? Білесің бе? Уақыт аяқталды. Жақсы досым, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Біз сенің қоңырауыңды ертең күтеміз. Жақсы ма? Міне, достар, осымен біз сенбілік эфирді аяқтаймыз. 30 минут бірге болғандарыңа көп-көп рахмет. Олай болса, кішкентай дос, балапанды қой! Сау болыңдар!